Ұлттық өнім әлемдік нарыққа шығарылады. Түркістанда түйе сүтінен дайын ұнтақ шығаратын зауыттың құрылысы толық аяқталды. Жобалық құны 7,5 миллиард теңге, күніне 100 тонна сүт өндіретін кәсіпорында қазір 100 адам еңбек етеді. Оның қытайлық мамандар болса, қалғаны жергілікті тұрғындар. Құрғақ шуат пен құрғақ қымыз шығаратын жаңа зауыттың өндірістік қуаттылығы мен жұмыс істеу процесі жайында тілшіміз Жандос Жұмабек айтып берсін. Бұл орталық Азияда теңдесі жоқ түйе сүтінен құрғақ ұнтақ шығаратын жалғыз зауыт. Түркістан индустриалды аймағында орналасқан кәсіпорынның құрылысы өткен жылдың қаңтар айында басталған. Биылғы жылдың маусым айында сыртқы құрылыс жұмыстары мен монтаждау жұмыстары толық аяқталды. Ал өңдеу кешені толықтай соңғы үлгідегі заманауи құрал жабдықтармен қамтылған. Түйе шаруашылығынан жиналған сүт алдымен осы алдын ала өңдеу цехына жеткізіліп, осы жерде толық өңделеді. Биыл ғана оқу бітіріп, жаңа технологияның тілін тез меңгерген Аршын Ғабиден қазір осы цехтің белді жұмысшысы. Бұл цех қазір енді ең соңғы заманауи технологиямен жабдықталған, бүкіл жақ автоматизацияланған, цифрлы технологиямен басқарылады бүкіл жақтары. Ал бұл цехтің негізгі міндеті бұл сүтті қабылдап алғаннан кейін біз бұл цехта ең алғашқы өңдеу процестері жүргізіледі. Тазаланады сепаратормен, одан кейін пастеризация жүргізіледі. Ең соңында таза сүтті біз келесі цехқа жіберіп, сосын порошокты шығаруға дайындаймыз. Зауыт тәулігіне 100 тонна түйе мен бие сүтін өңдеп, одан құрғақ ұнтақ шығарады. Мысалы, 15 тонна сүттен 1 тонна ұнтақ алынады. Мәселен, мына құтыда құрғақ ұнтақты суға езіп, шуат ретінде пайдалануға болады. Бір құтының ішіндегі ұнтақтың салмағы 330 грамм. Егер мұны түйе сүтіне айналдыратын болсақ, 3,5 литр дайын шуат болады. Зауыттан шыққан өнімді негізінен Қытайға, одан кейін Еуропа елдері мен ақшыға экспорттау жоспарда бар, дейді зауыт мамандары. Айта кетейік, кәсіпорын Қазақстан мен Қытайдың бірлескен жобасы. Қытай инвесторларының қаржысына салынған зауыт құны 21 миллион ақш доллары, яғни 7,5 миллиард теңге. Дайын тауар толықтай экспортқа шығарылатындықтан өнім сапасына қойылар талап та жоғары. Біздегі бүкіл құрал жабдықтар ең жаңа технологиямен жабдықталған. Барлығын бұл жерде адам күші жұмыс жасамайды, тек қана адам осы жерде кішкене қадағалап, бақылап, басқарып қана тұрады. Бүгінгі таңда бүкіл құрылыс жұмыстары, монтаж жұмыстары барлығы аяқталып, қазір іске қосуға дайын болып тұрмыз. Зауыт директорының бірінші орынбасары Жазира Озатқызының айтуынша, қазір мұнда 100 адам еңбек етеді. Оның 10-ы қытайлық маман болса, қалған 90-ы жергілікті тұрғындар. Ал зауытқа қажетті шикізат Түркістан облысындағы түйе шаруашылығынан жеткізіледі. Шұбаттың 1 литрін шаруалардан 450 теңгеден сатып алады. Бұл бір жағынан өңірдегі түйе шаруашылығының дамуына серпін берсе, екіншіден ұлттық сусынымыз әлемдік нарыққа шығады. Бүкіл Орта Азия көз тіккен зауыт қазір сынақ мерзімінде жұмыс істеп жатыр. Бұйырса, биылғы жылдың соңында толық іске қосылмақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістаннан.